Жамбыл облыс әкімдігі білім басқармасының ұйымдастыруымен жаңа жыл кешінің қызықты оқиғасы тақырыбында облыс әкімінің атынан балаларға арналған жаңа жылдық шырша мерекесі өтті. Мерекелік шараға аудандардан және Тараз қаласы мен білім басқармасына қарасты мекемелерден барлығы 100 бала қатысты. Оның ішінде жетім ата-анасының қамқорлығынсыз қалған көп балалы және аз қамтамасыз етілген отбасылардың балалары және ерекше білімді қажет ететін балалар бар. Бүгін бізде Жамбыл облысы әкімінің шыршасы өтілуде. Бұл шыршаға жалпы 100 бала қатысып отыр. Бұл 100 балалардың бәрі тиісті санаттардағы балалар қамтылған. Әр балаға облыс әкімінің тарапынан 60 мың сыйлық көлемінде сыйлық берілді, сертификат жүзінде тапсырылды. Одан басқа тәтті подаркалар тапсырылды, и және облыс әкімінің атынан құттықтау открыткада балалардың қолына беріліп отыр. Мерекелік шырша барысында балаларға арналған түрлі ән шырқалып қойылым көрсетілді. Балалар шаттана би билеп ән салды. Сонымен қатар балаларға тәтті сыйлықтар және 60 мың теңгенің сертификаттары табысталды. Мен Байзақ ауданынан келдім. Облыс әкімінің шыршасына. Бұнда біз неше түрлі қойылымдарды көрдік, өлең айттық, би биледік. Және де бұны бізге облыс әкімі осында сертификат берді. Айта кетейік, мерекелік шарадан бір күн бұрын облыс әкімінің атынан өтетін жаңа жылдық шырша қатысушыларына арналған қала ішінде экскурсия ұйымдастырылды. Балалар алдымен көне Тараз тарихи мәдени кешенімен танысып, әрмен қарай облыстық драма театрға барды. Театрда балаларға арналған жаңа жылдық қойылым көрсетілді. Қойылымнан ерекше шабыт алған балалар қайта жолға шығып спорт кешеніне аялдады. Тараз арена және теннис спорт кешендеріндегі жаттығу залдарын, бокс алаңын және бассейнді аралап мекеме жұмысымен танысты. Осылайша бүлдіршіндер қызықты өткен күні танысу кешімен жалғасын тапқан болатын. Тахмина Тәліпжан, Нұрғадыр Үрімхан, Әлімжан Ақбаев, 77 News.